Еліміздегі медицина мекемелерін толық жарақтандырып, инфрақұрылымды дамыту үшін әлі 1 триллион теңге қажет. Қазір денсаулық сақтау саласында 8 мыңға жуық нысан бар. Бұл мәселені реттеу тұрғысында денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері жекеменшік инвестициялар тарту жоспарын әзірлеп жатқанын айтты. Мәселен, мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 32 келісім шарт жасалған. 78 жоба бойынша құжат дайындалу үстінде, яғни жекеменшік серіктес медицина нысанын салады, жабдықтайды, мемлекет меншігіне тапсырады. Ал мемлекет ұзақ уақытқа келісімге сәйкес ақысын төлейді. Одним из приоритетных проектов. Бізді қызықтырған жобалардың бірі Алматы қаласында орналасқан Асфендияров атындағы университет ауруханасының құрылысы. 300 орындық аурухана жобасын денсаулық сақтау министрлігімен бірлесіп жан-жақты қарастырудамыз. Келісімге келген соң біздің Еуропалық банк қаржылай қолдау танытатын болады.